Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, өздеріңізбен амандықта жүздесіп отырмыз. Бүгінгі біздің қонағымыз осыдан 150 жыл бұрын осы елімізден араб еліне барып қоныстанған аталарымыздың ұрпағы, мынау қасиетті Құран-ы Кәрімді өз қолымен жазған Шейх Осман Тоха атамыз қонақта. Қош келдіңіз. Қош бұлдық. Елімізге келген қадамыңыз құтты болсын. Ахлан ва сахлан, Қазақстан. Мынау ата-баба қонысына оралған нешінші ұрпақсыз? Және Алла Тағаланың қалауымен жүзеге асқан ата қонысына келгендегі әсеріңіз жайлы айтып өтсеңіз. Анта джита арду адждадика маза ташғур нафсак. Ашғур нафси ва кәнни мин хазал балад. وأشعر أن هذا البلد هم أقربائي وأحبابي رضي الله عنهم وفتح عليهم كل باب الرحمة والرزق إن شاء الله. عند نيسيزين دايتكم أيتين بديدة. من غوث شرقي كيجين جزية وزمن بابا لارمن حقيقي شناية بابا من جيرني كيلجين شنجرق من سيزم. Бұл жердің адамдары өте қонақжай, жомарт адамдар екен. Көптеген туыс таптым, бауыр таптым. Және бұл өзі Қазақстан, сондай Алланың беріп қойған ырыздық несібесі молынан берілген мемлекет екен. Халқы да шынайы дін жолында ашық, жарқын, шынайы мұсылман халқы екен. Сосындай ортаға келгеніме өз басым қатты қуаныштымын дейді. Ну, өзіңізге мынандай бір сұрақты қойғым келіп отыр. Құран Кәрімді бірнеше рет, жарма рет жазу қалай ойыңызға келді және қалай жүзеге асырдыңыз? Осыған тоқталып өтсеңіз. Суалу сани, анта тактубул мусхабу шариф, мусхаф ва кайфа бадатта аввалул мусхаф? Ман қала лака, ман янсахака ан тактубул мусхаф? وكم مصحف كتبت؟ قبل أن أكتب المصحف تعلمت الخط العربي من أساتذة الخط العربي في كل مكان في سوريا وفي مصر وفي تركيا وفي العراق اجتمعت مع الخطاطين الكبار تعلمت منهم أصول الخط العربي لكن وجدت أن كتابة القرآن تختلف عن بقية أنواع الخطوط فاتجهت إلى خط المناسب للقرآن الكريم وكان ذلك معجبا من كافة أنواع المسلمين بالقرآن الكريم من ينصحك أن يكتب المصحف؟ وزارة الأوقاف أبوي أنت قلت أبوي قال لي أكتب مصحف قال إذا كبرت لا تترك الدراسة إذا كبرت اكتب القرآن إذا شفت نفسك ملائم لكتابة القرآن الكريم اكتب في صغير السن لأن صار عمري حوالي 25-30 يعني تعلمت الخط العربي بكل أنواعه فبدأت بفضل الله وتعالى أن أكتب القرآن الكريم تحت إشراف علماء القراءات علماء القرآن. إن شاء الله. ناو نيجز قرآن جازوشن نا كاليغراف علمن مين غيرو غيرك تيدا. نوسا علم غي قات دين قويدم. مناو تركيا دا غا عرب مملكت ترن ديغا تانمال كاليغراف تارن بيرن алдарынан өттім солардан рұқсат алдым. Өйткені ол Құран жазу деген ол оңай нәрсе емес. Бірақ негізі менің Құран жазуыма себепші болған әкем себепші болды дейді. Әкем айтты дейді, балам, өйткені бұл кісі мынау атақты 10 суретші болса, соның біреуі сурет салатын кісі болған. Балам деп айтты дейді, Құран ол мәңгілік азығым. Осы суретке уақытыңды бөлмей, осы Құран жазуға көңіл бөлсең қалай болады деп. Сол әкемнің сөзі маған шынында да үлкен әсер етті дейді. Сонымен атақты каллиграфтардың алдынан өтіп, сабақ алып,
ең соңында 1900, енді бұл кісінің алдында айтқан әңгімесі 1970 жылы бірінші рет Сирия мемлекетінің уақыф деген министрлік бар. Сол уақыф министрлігі тапсырма беріп, сол кезде бірінші рет 1970 жылы осы Құранды бірінші рет қолмен жаздым дейді. Енді Құран жазу оңай емес, 4-5 жыл уақыт кетеді. Бірақ мен кіріскен кезде 3 жылда Құран жазуды аяқтаймын дейді. Өйткені бұл кісі Құран жазатын кезде күн үстінде ұйықтамаймын дейді. Сол 4-5 жылда жазылатын Құранды осы 3 жылдың ішінде аяқтауға тырысамын дейді. Сол негізі осы Құранға келуіме Алла рахмет етсін, менің әкем себепші болды дейді. Атамыздың өз аузынан айтылған әңгімені қасында болған азаматтардан естік. Осы Құран Кәрімді жазып жатқан кезде, осы жәннат туралы аяттар келген кезде қолым тез жаңағы аяттарды жазады дейді. Ал енді жаңағы тозақ туралы жазылатын кезде жаңағы қолым жаңағы жібермей тоқтап қалады дейді. Осы жөнінде бір атамыздың өз аузынан естісек. Айба, мәза тәшғұр нәпсәк, әнді ғайдама тәктөп әнел жанна, әннеғмат ел жанна, ғайдама тәктөп әнел нәр, әзаби нәр, мәза тәшғұр нәпсәк. عندما أكتب الآيات التي تبعث في الجنة من أنواع النعيم من أنواع الحياة القيمة السعيدة يوم القيامة أشعر براحة وأشعر شجاعة على كتابة الآيات الكريمات لكن عندما أنتقل إلى آيات العذاب إلى جهنم كانت يدي تردجر كنت أحاول تخلص من هذه الآيات بسرعة. سبحان الله. نو قرآن داغا جنت تورالا آيات تر كيلجين جزي جنت ونن نغمت تر. ول جزي وزم كيريمت بر جنت تن إيش نجرجين دي سيزنيم بيت. قولم دا ول جازو دا تيزريك جازب سول نغمت تر دا وز روحم تيزريك كورغس كيلتن دي сондай қатты қуанышта болам. Жәннат туралы аяттар жазып отқан кезде. Ал енді тозақ туралы аяттар келген кезде жүрегім қалтырап дірілдеп кетеді дейді. Мына қолым жүрмей қояды дейді. Жүрегім қалтырап дірілдеп сол Алладан тозаққа түсіре көрме деп сұрап, сол тозақ туралы аяттар жазған кезде өз жүрегім қорқынышқа толып, көңіл күйім болмай, қаламым жүрмей сол тозақ аяттарын келген кезде осындай сезімде боламын дейді. Алла разы болсын, шейх. Алла разы болсын. Құран Кәрімді жақсы көру үшін мұсылман адам қандай болу керек және не істеуі керек? Кай юхиббул Құран, мәза лазман яъмал лил муслимин. Мәза лазман яъмал. Кай юхиббул Құран. Анзаллаху Құран низама лил башария куллаха. Ва джамиъ анзима фил хукумат ва байна ан-нас. يجب أن يكون مطابقا لما ورد في القرآن الكريم. القرآن الكريم يعتنى بالفرد والمجتمع والحكومات مع بعض كلها أنظمة إلهية وجدت في القرآن الكريم على المسلمين في أي مكان في أي مكان في أي كلام أن يطبقوا القرآن الكريم كما ورد من الله سبحانه وتعالى لكي يعيشوا حياة سعيدة في هذه الدنيا. Енді Алла Тағала Құранды барлық адамзатқа түсірді дейді. Бір ұлтқа ғана арнап түсірген жоқ, тек арабқа ғана арнап түсірген жоқ. Барлық адамзатқа арнап түсірді. Бұл Құранда барлық заң, адамның өмір сүру барлық заңдары жүйе-жүйемен жазылған. Сондықтан да ол Құранға амал қылған адам, ол бұл дүниенің де, о дүниенің де рахатын көре алады. Құранға амал қылған адам бұл дүниеде салих амалдармен, ізгі істермен өмір сүріп, шынайы Алланың ризашылығына жете алатын болады. Сондықтан да мен айтар едім дейді бүкіл қазақ халқына. Алланың Құраны, ол ешқашан Алланың заңы ешқашан өзгермейді. Сол Алланың Құраны әрбір мұсылманның жүрегінде болу керек. Ол үшін Алланың бұйырған бұйрықтарын істеп, тыйғандарынан тыйылу керек. Осындай өмірін
Алланың бұйрығын орындаумен өткізген адам ертең Алланың алдында ахиретте соның рахатын көретін болады. Сондықтан да бүкіл қазақ халқының жүрегінде Құран болуын қалаймын дейді. Алла разы болсын. Құран Кәрімге қызмет ету бүгінгі таңда не болып саналады? Осыны түсіндіріп кетсеңіз ата. Яхдим лил Құран. Маза янсахука? Құран анзаллаху Аллах дустуран лил аламин. Мана кирад мазаиба ва тижахату Құран هو النظام الحياة يجد البشر كل ما ينفعهم بآيات الله سبحانه وتعالى يجب أن يقرأوا القرآن ويحفظوا ويطبقوا في حياتهم الكبيرة والصغير هذا نظام الحياة الله اختار للبشرية كلها القرآن الكريم الله تعالى آدم بلاسنا وصو قرآن تسرگنن گين мынау жас адамға арналған, мынау үлкен кісіге арналған деп бөлген жоқ дейді. Бүкіл адамға жас болса да, кәрі болса да ортақ қылды дейді. Сондықтан да Құранға қызмет қылу үшін адам Алламен тілдесу керек. Алламен тілдесу үшін ол Құранды оқу керек. Құранға деген жүрегінде махаббаты бар адам ол Құранды әрдайым оқып тұратын болады. Өйткені ол біздің заң Құранда жазылған. Ес соған амал қылу керек. Сондықтан да ол Құранға қызмет қылу дегеніміз, ол Құранды жүрегімізге ендіру деп айтар едім дейді. Алла разы болсын. Мынау Қазақстан еліне қандай кеңес берер едіңіз? Мәзі тансаха ли шағби Қазақстан? Құрлай шағб тұйып, керейім, әйбуны дұйып, ұжадда кәннана фи бәледіна, кәннана фи бейтіна, кәннана متعهم الله بحياتهم حينما يطبقون الإسلام في كل مجال الحياة. осы қазақ елі туралы айтар болсақ, қазақ елі шынында да мен осы жерде жүргенімде өз жерімде, өз үйімде жүргендей сезінудемін дейді. Қонақ ретінде емес, өз шаңырағымда жүргендей сезінудемін. Қазақ елі сондай. Қонақ жай, сондай ашық, ақ жарқын дініне берік халық екен. Сондықтан да осындай халқы бар мемлекет әлбетте ол даму керек. Сондықтан да мен әрдайым қазақ халқы үшін шын жүрекпен дұға қылатын боламын дейді. Соңғы сұрағымыз, ата, Алланың қалауымен дәл осы Құран әріптерін көркемдеп жазу бақыты бір өзіңізге бұйырған. Сіздей тұлғаның елімізге келуі мәртебе, баталы ел көгерер демекші қазақ дәстүрімен ақ батаңызды берсеңіз. Ахлан ва сахлан Казахстан. Фил алам юджад касил хаттатин, олякен Аллаху ахту хазихи ниғма лака, насибун лака, ан тактуба аль-мусхафу аш-шариф. Нахну бикуллул казах, ахлул казах, нахтафиру бика ва би исмика. Джазакаллаху хайран ва ахиран нахну нурид ан тадуа лана ва ли шаъби Казахстан. أولا أنا وجدت الشعب الطيب في هذه البلاد كبيرهم وصغيرهم يحبون الدين يحبون الإسلام فهذا يدل على أن نظام حياتهم كما أمر الله أن يكون وأنا أيضا أدعو إلى الله سبحانه وتعالى أن يمنهم الحياة السعيدة آمين في الدنيا والآخرة آمين يحترم الكبير الصغير يحترم الكبير آمين. والكبير يعطف على الصغير آمين. هذا نظام الحياة آمين. اللهم افتح عليهم أبواب رحمتك آمين. وعزائم مغفرتك آمين. والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر آمين. والفوز بالجنة آمين. والنجاة من النار اللهم لا تدع لهم ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته وجعله أمة واحدة برضاء الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين الله أكبر تقبل الله يا شيخ أردائم دغادام ديت إن دبوكسن أكيس عبد الله
оның әкесі Хусейн, оның әкесі Тоқа. Осы Тоқа бабамыз осы жерде өмір сүрген. Түркістанда сол атасы Абдулла осы жақтан сол 1870 жылдар шамасында 150 жыл алдын дейді. Осы жақтан сол неге? Түркменстан, арғары Сирия өткен, содан Сирияға орналасып қалған. Қазір бұл кісі Сауд Арабиясының азаматы. Сауд Арабиясының королі Құран жаздырғаннан кейін өздеріне алдырып, азаматтығын берді. Сол үшін қазір бұл кісі Мәдинада тұрады. Хилал бетр بقيت البشر كلها لأنهم دل على الحضارة دل على الفهم الحياة بصورة عامة فندعو إلى الله سبحانه وتعالى أن يحترمهم ويوسع عليهم رزقهم ويجعلهم يحبون بعضهم بعضا والسلام عليكم رحمت دیده واسه نیشیگم بود من جرگنمی واسه چی ده سیزگنم دیده بول خالق سوندای قناعجای کرمت شخص خالق واسه جرگمیان کلمه سیوش ورنا Сержан аға үлкен алғысымды білдіргім келеді дейді. Сондай халықтан шыққанда мен де қуаныштымын дейді. Баршаңыздан Алла разы болсын. Шүкрани шейх, жазакалла хайран. Мына қолды 450 миллион араб бар. 450 миллион араб осы атамыздың қолын сүйуді армандайды. Қазір мысалымыз атамның қолын сүйіп жатқан бүкіл араб достарының бәріне жіберді. Бәрі қандай бақытсың деп айтып отыр. Міне сол бүкіл араб армандайтын, не тек араб, бүкіл мұсылмандар армандайтын мына қолды міне Алла тағала бізге емін еркін ұстатып қойды. Егер бұл атамыз қазақ болмаса, мына қолдыға біздің қолымыз жете ме? Қараңыз. Міне сондықтан бұл үлкен нығмет Алланың бізге беріп тұрған. Біз бұрын Меккеге барғанда мақтанатынбыз, мына қасиет қағбаның жамылғысын жазған кісі бар сыртындағы аяттарда. Абдурахим Амин деген. Оның аты тұр Қағбаның кесіп басы жамылғысында. Сол кісінің ұлты ұйғыр. Енді негізі түрік қой деп, сол кісімен мақтанатымызда, о, бізден шыққан деп. Ал енді қазір енді одан да үлкен мақтанышқа жете алатын 114 сүрені жазған міне осы біздің атамыз. Сондықтан Алла тағала егер атамыз қазақ болмаса, біз мына қолға жете алмас едік міне. Атамыз қазақ болғаннан кейін міне Алла бізге осындай қолды сүйуді нәсіп етті. Алла баршаңызға разы болсын. Шүкран еше. Жазакалла хайран. Ата, уақытыңызды бөліп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Алла разы болсын. Шүкран жазилан таабнака я шейх. Хилал фатра албасита лакин шаарна бианна шааб хазал балад карим мудия шааб тайб хабуна баъдахум баъда. Хаза низам алхаят. Иза тубақу алислам хакада такун алхаят. حياة سعيدة، حياة طيبة، ووسع في الرزق إن شاء الله. ما جالغان دنيدي بخت عمر جولنا جيت وشن الله نعم بيرغم من جرقتي. من سول الله نعم بيرغم من جرقتي مني وس خالقت وس جيردن كردم. سيدرك سنتان بار شانزك بخت عمر. الله سبحانه. يا شو نزل ليلة سن. سلام خدمتين ده. نعدا يا شو نزل عندكش. Қадыр ислама пайдасы бар. Дұрыс айтасыз. Машалла. Сержан ағамыздан Алла разы болсын. Өмір жасы ұзақ болсын дейді. Әмин. Осындай кісілер неғұрлым көбірек өмір сүрсе, дінге де көп соғұрлым пайдасы көп. Әмин. Иншалла айтқаныңыз келсін. Жазакалла хайран шейх. Жазакалла. Амашылықта болайық. Амашылықта болайық. Жақсылықта болайық. Құрметті көрермендер, елімізден осындай атамыз сияқты үлкен азаматтардың шығуын Алла нәсіп етсін. Хабарымыз осымен тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.